Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Менің атым Арман, фамилиям Әлменбет. Біз Pixoft компаниясына былтыр тапсырыс бердік. Былтыр емес, тіпті алдыңғы жыл болып кетті. Осыдан 1,5 жылдай уақыт бұрын бастадық. Әкел KZ деген интернет дүкенді осы компанияға жасатқыздық. Ол компания сол кезден бастап жасады. Біздің өзіміздің тапсырысымыз бойынша асықпай жасап, кейін жаздың кезінде іске қосылды. Осыдан бір 7-8 ай бұрын іске қосылды. Одан кейін тексеру режимі өтті. Сол осы уақыт аралығында біз сайтты дамыту, шыққан мәселелер болса реттеу, техникалық қиындықтарын реттеу деген сияқты жұмыстарға уақытымызды арнадық. Осы уақыт ішінде Pixoft-тың жігіттері бізге барынша көмек көрсетіп, өздерінің кәсібіне адал қарап, айтқан ескертпелерімізді орындап, құлақ асып деген сияқты реттеп беріп отырды барынша. Енді бұл техника болғаннан кейін біздің ойымыз бар, сосын жалпы техниканың, Қазақстандағы интернеттің жылдамдығы, басқа да жағдайлардың мүмкіндігі бар. Сонымен әртүрлі қиындықтар болмай тұрмайды. Сондай қиындықтар кезінде маған ұнағаны сол барынша шешіп беріп отыруға тырысты. Содан кейін қызметтеріне жалпы адал болды деп ойлаймын. Сондықтан да әлі күнге дейін біз бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Негізі алдағы уақытта да біздің тараптан бюджет көбейетін болса, ұсыныстарымыз, талаптарымыз көбейетін болса, бұл жігіттерді ары қарай жалғастырады деген ойдамын. Сондықтан да жалпы мен сіздерге бұл компанияны дұрыс компания ретінде ұсына аламын.